әркім өз аталарының тарихын жазсын. Құрметті қазағым, сіздерге айтарым бар. Осы тауға шықсам бар ғой, шабытым ашылып кетеді. Жаңа оқу туралы, білім туралы көп әңгіме айттым да, оны салам. Иә, мынау нені айтайын деген мен сіздерге. Біздің шежіре туралы. Мінеке, әр қазақ ол осы дүние жүзінде шежірені жазатын қазақтар ғана бар. Сосын бұндай берілген, білесіздер ме, кімге? Анау король, королева дейді ғой, династияларын жазған, солар ғана шежіресін жазған. Біз олардан кем емеспіз. Әр қазақ, анау билікте отырған емес, әр қазағымызда сондай неміз бар да, шежіреміз бар да. Сол шежірені мен айтарым бар ғой, оны білгенде ғана емес, әркім өз аталарының тарихын жазсын. Өйткені мен өз жағынан айтсам бар ғой, мен атамның өмірін ғана білем. Әкемнің, атамның. Арғы атамның өмірін мен білмеймін. Өйткені оны көрген адамдар өте аз. Өзі нетіп кеткен. Тарихта уже болмай бара жатыр да, жай аттарымен ғана білеміз да, жеті атаны. Бірақ не істегенің бұл өмірде, қалай өмір сүргенін, неше бала шаға болғанын, қандай қасиеті болғанын, мынау өзің отырыс тұрысы қандай болғанын, сондайларды жазайық. Ол тарих болады. Болашақта сіздің немерелеріңіз, шөберелеріңіз оқып, мынау аталарымыз мынандай болған ғой деп отыратындай. Қазір қазбылайын десең, адамдардың көзі кетіп қалған, көбісінің көзі кетіп қалған. Жоқ бұл өмірде. Сұрайын десең, нетейін десең, сондай ой келіп жатыр. Сол бастайын ба деп жатырмын. Өзімнің арғы атамнан бастап, білетінін бастап, атам туралы, әкем туралы, әкемнің ағайындылары туралы, өздеріміз қазір бірге өсіп келе жатқан ағайындыларымыздың туралы, өзіміздің мынау немерелеріміз туралы сондай нәрселер жаза бастау керек. Қазірден бастап қалай өсіп келе жатыр, қалай не деген. Ол өте керемет нәрсе. Ол біздің ДНК. Қағазда болатын ДНК-мыз әр өзінің несінде, қалай айтаны, тиегінде. Әркімнің әр тиегінде өзінің ДНК-сы болады сол кезде. Құрметті қазағым, мен бұның бәрін жаныма ашығасын айтып отырмын. Ұлт сияқылды жоғалып кетпейік, тілімізді биік ұстайық, ұлтымызды биік ұстайық.